Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте әдемі чокер жасап үйренетін боламыз. Жасалынуы өте оңай, сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті заттар ол жемчуг 0,6 мм және 10 мм-ден біреу, сосын 0,8 мм-ден біреу. Осындай прозрачный леска керек болады. Размері 0,4 мм. Және зажигалка, 3 в 1 инструмент, қайшы және осындай ушкасымен пена қажет болады. Осындай карабин және соединительный кольцо 0,6 мм. Және осындай тепочка қажет болады. Бұл менде 2 мм 3 өлшемде кесіп алдым. 3 түрлі өлшемде. Ең алдымен жұмысымызды осы лесканы қажетті мөлшерде кесіп алудан бастаймыз. Қатты ұзын және қатты қысқа қылып алмаңыздар, себебі соңына дейін жетуі керек. Артық болса артық болсын, бірақ жетпей қалмасын. Сондықтан примерно мен шамалап кесіп алдым. Қанша сантиметр шыққанын өлшеген жоқпын. Сіздер де солай шамалап кесіп алсаңыздар болады. Осы лесканың көмегімен біз чокерді тоқитын боламыз. Ең алдымен лесканың екі ұшын осылай бірдей ұстап аламыз. Бір ұшынан соединительный кольцоны өткіземіз. Және бір ұшынан бір жемчугты өткізіп, дәл осы видеода көрсетілгендей екінші лесканың ұшын жемчугтан өткіземіз. Және жемчугты ұстап тұрып, осылай тартамыз. Яғни жемчугтың тесігінен біз осылай лесканы X тәрізді өткізетін боламыз. Сол бізде бұл соединительный кольцо, ол концовкасы болып табылады чокердің. Осылай орналастырып алдық. Енді әрі қарай тоқуды жалғастырамыз. Ол үшін тағы да лесканың екі ұшын осылай бірдей ұстап аламыз. Бір ұшына бір жемчуг, және екінші ұшына тағы бір жемчугті аламыз. Ал үшінші жемчугті алып, осы лесканың екі ұшыны X тәрізді өткізетін боламыз үшінші жемчугтан. Дәл осы видеода көрсетілгендей жасаймыз. Және осы лесканың екі ұшын ұстап тұрып, жемчугті ұстап тартамыз. Сонда бізде осындай форма шығады. Дәл осы ретпен тоқуды жалғастыратын боламыз. Және әрбір тоққан кезде лесканы тартып тұру керек, потому что арасы босап қалмау керек. Дәл осы ретпен жалғастырамыз. Осылай ары қарай ұзын қылып тоқимыз. Өлшемін
егер өзіңізге тоқитын болсаңыз өзіңіздің мойныңызға өлшеп алсаңыз болады. Ал егер заказға тоқитын болсаңыз немесе біреуге, онда сол кісіден өлшемін алсаңыз болады. Себебі ол кісінің мойнына тура келмей қалуы мүмкін, жетпей қалуы мүмкін, немесе керісінше үлкен болып кетуі мүмкін. Міне осылай сызып көрсеттім. Дәл осылай лесканы жемшіктен өткізіп ары қарай жалғастырамыз. Міне чокерді тоқып аяқтадым. Мен бұны өзімнің мойныма өлшеп алдым. Ұзындығы 33 см шықты. Енді чокердің екінші концовкасын жасайтын боламыз. Менде осы леска шамалы ұзын болып қалды артығы. Сондықтан біраз бөлігін кесіп тастаймын. Шамалы мөлшерін қалдыратын боламын. Себебі маған жұмыс барысында ыңғайсыздық тудырады. Енді осы қалған бөлігіне біз карабинді аламыз. Карабиннің тесігінен X бағытта лесканы өткізетін боламыз. Дәл осы видеодағыдай лесканы өткізіп тартамыз. Енді ары қарай жемчуг қалай тоқылған, дәл солай лесканы жемчугтан өткізіп шығатын боламыз. Дәл осы видеодағыдай қараңыздар, біз қалай тоқып келдік, дәл солай артқа қайтамыз. Көп емес, 2-3 рет қана. Біз лесканы просто да кесіп тастай салмаймыз, себебі шешіліп кетуі мүмкін. Сондықтан осылай біраз шамалы тоқып алып, сосын екеуін бір-бірінен байлаймыз. Міне осылай лесканы бір-біріне 2 рет байлаймыз. Тартып байлау керек. Ары қарай тоқуды жалғастырамыз. Біраз тоқып, тағы да 2 рет байлайтын боламыз. Тартып байлаймыз. Дәл осы видеода көрсетілгендей. Және бұл жерден лесканы кесіп тастамаңыздар, себебі қанша тартып байласаңыздар да шешіліп кетуі мүмкін. Сондықтан ары қарай тоқуды жалғастыратын боламыз.
Осылай біраз жерге дейін тоқып алдым. Одан кейін қалған бөлігін кесіп тастаймыз. Видеодан қарасаңыздар, мен 2 рет байладым. Яғни біраз тоқып алдым да, сосын 2 рет байлап алдым. Одан кейін тағы да тоқуды жалғастырдым. Сосын тағы да 2 рет байлап алдым. Сосын ары қарай тағы да тоқыдым аздап. Сосын барып кестім. Ол бізде жаңағы лесканың шешіліп кетпеуі үшін және мықты тұру үшін қажет болып табылады. Мен осылай чокерді аяқтайтын боламын. Сонда лескаларыңыз шешіліп кетпейтін болады. Міне қыздар, чулканың артық бөлігін кесіп тастадым. Бізде чокер дайын болды. Енді артындағы ұзын цепочканы жасайтын боламыз. Мен жаңа цепочканы 3 өлшемде алған болатынмын. Соның ең кіші өлшемін менің чокердің ең соңғы концовкасына орналастыратын боламыз. Ал қалған бөліктерін жемчуг арқылы бір-біріне улайтын боламыз. Ол үшін бізге пина қажет болады. Осы круглый губцейдің көмегімен біз пинаның ушкасын жасайтын боламыз. Негізі өзінің ушкасы бар. Бірақ бұл менде артылып қалған пина болып табылады. Сондықтан ушкасын осылай өзім жасап алатын боламын. Оның бір бас жағын жаңағы цепочкаға өткіземіз осылай. Сосын осылай жақсылап қысатын боламыз. Енді осы жерге ең кіші жемчуг 16 мм жемчугті орналастыратын боламыз. Сосын пинаны бір жағына қарай майыстырамыз. Және тағы да бір ушқа шығатындай өлшемін қалдырып артығын кесіп тастаймыз.
кесіп тастадық. Енді сол бөлігін осылай қайыратын боламыз. Менің YouTube каналымда осындай пенамен жұмыс жасаған видеолар өте көп. Соларды қарап шықсаңыздар болады. Именно осы пенадан жасалған сырғалар бар. Дәл солай жасалынады. Енді екінші шетіне ортаңғы цепочканы орналастыратын боламыз. Дәл осы ретпен 0,6 мм-ден кейін 0,8 мм жемчікті, одан кейін 10 мм жемчікті осылай жасап қатарынан орналастыратын боламыз. Мен цепочканың қанша сантиметр екенін өлшеген жоқпын. Примерно шамалап 3 түрлі размерде кесіп алдым. Сіздер қаласаңыздар өлшесеңіздер болады, қаласаңыздар солай примерно шамалап кесіп алсаңыздар болады. Әрі қарай қыздар видеода қалай көрсетіліп тұр, дәл солай жалғастыратын боламыз. Цепочканың соңын ең үлкен жемчуг, яғни 10 мм жемчукпен аяқтаймыз. Міне қыздар, біз чокерді толық аяқтадық. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Өздеріңізге немесе сыйлыққа тартқанға, немесе үйде отырып табыс тауып отырсаңыздар өте керемет. Бір жасағаннан қолдарыңыз үйреніп кететін болады. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Сонымен қатар менің каналыма тіркеліп, қоңырау шағына басып қойсаңыз, келесі видеоларды бірінші болып сіз көретін боласыз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Дина Арт.